Армысыздар, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Қаламыздың қоғамдық көлік жүргізушілері ереуілге шықты. Тапсырмаған, план тапсырмаған минус. Осы оқшақсаны ұстап қалады. Водительдің 75 мың қиып тұстайды. Кондуктордың водительдің 105 мың қиып тұстайды. Қаламыздағы 45-ші орамда қатты желден бағдаршам бағана құлап түсті. Мені ветром расшатало и упал на светофоры. Табиғаттың апатынан зардап шеккен Сұрыптау елді мекенінің тұрғындары қалалық мәслихат депутаттарына наразылық танытты. Түгелі подъемы, киімдеріміз түгелі. Төсек орын далада лежит, можете посмотреть, снять. Қаламыздың қоғамдық көлік жүргізушілері ереуілге шықты. Жолаушы тасымалдаудан бас тартуларына тарифтік жоспар себеп болып отыр. Таңғы сағат 8-ден бастап бас қосқандар жұмыс берушілерінен күнделікті жоспар 70 мың теңгені азайтуды талап етуде. Мәселенің анық-қанығын тілшіміз баяндап көрсін. План түсірмей жатыр, план 70 мың деп жатыр. Мына 70 мыңды путевкада көрсетіп тұр, мына көріп қараңыздар. Мына жер 70 мың, мына 60 мың, 70 мың. 70 мыңнан минус, минус ұстақ болады. Тапсырмаған, мына план тапсырмаған минус. Осы оқшақсаны ұстақ қалады. Водительдің 75 мың қиып тұстайды. Кондуктордың. Водительдің 105 мың қиып тұстайды. Серік Көшпаев номері 3-ші автопаркының 20 жылдық қызметкері, 100 мыңдық айлығының тең жартысы айыппұлдарға кететін үш баланың әкесі қарызданып қауғаланудан шаршадық деп ашынады. Бір күндік жоспарын орындамаған азамат еңбек ақысынан қағылатынын жеткізді. Біз қалтамызды салып салушы, зарплатамызды аламыз, бәріміз қарыздамыз бір бірін. Алтындары бәрі ломбардта жатыр бәрі. Өйткені ақшамыз қайдаланды. Лан тапсырмасақ бізді үйге қайтармайды. Таңғы сағат 5-тен бастап тым-тырыс болып қалатын автопарк іші бүгін айқай шуға толы. Әдетте өз бақытына аттанып кететін қоғамдық көлік жүргізушілері жұмысқа шығудан үзілді-кесілді бас тартып отыр. Жиналған бір топ ереуілшілері басшылықтарынан күндік жоспардың 10 мыңға төмендетілуін талап етеді. Өйткені 70 мыңға бір теңге жетпей қалса 105 мың айыппұл салынады екен. Ал күнделікті берілетін жанармай жетпесе, оны да жүргізушілер өз мойындарына алатын көрінеді. Бізге планды түсіріп берсін, планды солярка добавка жасасын, болды. Солярканымызды добавка жасап берсін. Болды, 20 литрден. Болды, басқа шеге кер жоқ. Фактически план қойғырып. Қарағанының жол ақысы 80 теңгеге көтерілгенімен бұдан көріп отырған жүргізушілердің пайдасы шамалы. Себебі соңғы көтерілген жол ақы тарифі тегін билеттердің көбеюіне әкеп соқтырды. Ал кассасын 70 мыңға толтыра алмай шырпыр болған жұртты нөмірі 3-ші автопарк директоры қорқытумен әлек болды. Ты кто такой? Подожди. А? Почему ты так говоришь? Слушай, почему я должен взять и поднимать это, уменьшить план? А почему ни разу ты не сказал, Манукян, почему такой маленький план? Почему ни разу не говоришь? Сөйлей-сөйлей қадыр кеткендер ереуілге шығуға мәжбір болған. Осылайша барлығы 54 автобус жұмыстарын тоқтатқан. Мән-жайды тыңдауға келген қала әкімінің орынбасар Қайрат Бегімов мәселенің бүгін ертең шешімі табылатынын сендірді. В течение 2-3 часов вы на бумагу все это нормально положили, передаете мне. Я минимум сутки должен рассматривать это дело. Бірнеше сағатқа созылған дау ақыры өз шешімін таппай аяқталды. Ал автопарк қызметкерлері талабымыз орындалмайынша қоғамдық көлік тізгініне отырмаймыз деп отыр. Гүлназия Мирханқызы, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал қаламыздағы 45-ші орамында қатты желден бағдаршам бағаны құлап түсті. Жолдың екі шетіне дейін созылған жарнама ілінген сымдары үзіліп, бір бағананы құлатып тастаған. Оқиға таңғы сағат 8-дер шамасында болыпты. Жол бойындағы жарнама тақтайшаларын ұстап тұрған темір бағанасы қатты желден жерге құлап түседі. Өзімен бірге бағдаршамды да жұлып әкеткен. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Әзірге келеңсіз жағдай болған жерде арнайы мамандар қайта қалпына келтіру жұмыстарын атқаруда. Бізді таңғы 8-дер шамасында шақырды. Бұқаржау Ермек көшелері қиылысындағы бағдаршамның құлап жатқан сол кезде естідік. Шығын жоқ емес, әрине бар. Австриялық қымбат екі бағдаршам сынып қалған. Кімнің кінәлі екендігін анықтаймыз. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен.
Торговая марка «Галдин» представляет: эконом-серия «Профиль Галдек» 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Табиғаттың апатынан зардап шеккен Сұрыптау елді мекені тұрғындарына қалалық мәслихат депутаттары қол ұшын созуда. Бар жоғы 3-4 сағатта 22 үйді жуып кеткен тасқын судың ағысы тоқтатылса да, жапа шеккен жұртшылыққа көмек тоқтатылмайтын жеткізді Октябр аудан әкімшілігінен. Тіпті кәсіпкерлер тарапынан үйді аралап, азық-түліктерде берілген көрінеді. Бүгінгі сенбілік әдеттегіден ерекше, өйткені қалалық мәслихат депутаттары Октябрь ауданы әкімшілігімен бірлесіп, тілсіз жаудан зардап шеккендерге көмектерін күрекпен көрсетуде. Екі қолға бірдей күрек алғандар жер қазып, құм себуде. На сегодня здесь работает, на данной улице работает более 15-20 человек, также на улице Молдавской, на улице Рабочей также сейчас работают и ведутся работы. Халықпен бірге қуанып, жаласа жұбатуға тырысқан қалалық депутаттары жапа шеккен 22 үйге қолдан келер көмекті аямайтындарын айтады. Құмнан бөлек азық-түлікті жеткізіпті. Депутат Жандыл Мұхтаров қалпына келтіру жұмыстары 31 мамырға дейін жалғасатынына сендірді. Мына 31-нен бастап осы Сұрыптау поселкесінде су басып кеткен көшелер мен үйлерді қалпына келтіру жағдайымен жұмыс істеп жатыр. Осылайша 20-ға тарта депутаттар көмек қолын созып, азық-түлігін арқалап келгенде Сұрыптау елді мекенінің тұрғындары оларға наразылық танытуда. Тек жөндеу жұмыстарын сырттан емес, іштен бастаса деген зардапшылар әкелінген картобын адам түгелі малда жемейді деп ашынады. Ракишевтар отбасына мұнайы ата-анасынан қалған сонау 57 жыл тарихы бар үйдің осы уақытқа дейін дәл бүгінгідей қабырғасы қисайып жертөлесін су алмаған. Үшінші топ мүгедек отағасы екі студент баласын асырап отырған көрінеді. 70 сантиметрге көтерілген су киім кешектерін түйіндетіп сыртқа шығаруға мәжбүр еткен. Еще даже компенсации никакой берілген жоқ. А енді міне, смотрите, 70 сантиметрге көтеріп, это вообще же ужас. Бірінші рет келді, сағат 10-да ма, 10:30-да келді бірінші поток. Но кезде мы заходили, его было 20-30 сантиметров. Екінші поток уровень, ол вообще тез келді, біз даже кіре алмай қалдық үйге. Енді, конечно, бүкіл мебель түгел 80 сантиметр деген, это ужас. Міне, шкафтардың ішін қараңыз, міне, түгел воде міне, киімдеріміз түгел. Төсек орын далада лежит, можете посмотреть, снять. Зикеш Ракишеваның айтуынша, осыдан дәл 10 жыл бұрын өзен су ағып, екі тоқтысы мен ешкісінен қағылған көрінеді. Алайда онда да ешқандай әкімшілік тарапынан көмек қолын созғандар табылмапты. Ал бүгінгі азық-түлігіне болса, көңілдері көншімей отыр. Күріш берді, қам, ұн, шыны, ирошки. Пожалуйста, картошка. Которые негодные вообще, даже мало, наверное, жемейді оны. Тағы осында 22 үйдің бірі Азамат Ажатаровқа тиесілі. Ол Сұрыптаудың тумасы. 28 жыл тұрып келген үйі ешқашан сыр бермеген. Бір баланың әкесінің мойнында жары мен анасы бар сыңайлы. Туыстарына қонақтандырудан шаршаған Азамат кім, қашан, қалай қалпына келтірмекші деп зар жылайды. Я не знаю, чего от них ожидать. Вдруг вообще просто косметический ремонт мне сделают. А вот кто, как дом весь запитал швачный, да, вот, пушнина.
Он завтра, весна придет, он у меня сядет еще больше. И что я потом буду делать? Семіздікті қой ғана көтереді дейін десек, расменде иісі қолаңса сасыған картопқа алғыстан наразылықтан ту бірінші болды. Ну, для, может быть, для отчета, для себя, то, что якобы помогали. Ну, вот это вот, кто ее кушать будет? Я ее кушать не могу, корову кушать не могу. Валяй тоже, да? Зачем она мне нужна? Запах. Запах. Санитарлық қадағалау мамандары болса, ауыз су құдығын әзірге қолдануға болмайды депті. Тұрғындар дүкеннің саудасын жүргізіп сатып алуға көшкен. Кто может, возможно, здесь покупает в магазинах. Просто не у всех ходит на колонки вон туда далеко. Да, каждый день покупать воду. Приходится ходить там кому-то на колонки. Кто-то сортировки везет со мной из квартир, там набирают ведра. Ну опять же, у того, у кого есть возможность. Но не у всех же такая возможность. Здесь бабушки живут, дедушки. Зардап шеккен жұртшылық қол ұшын созған жандарға алғыстарын осылайша жеткізді. Мәселе қашан шешіліп, қай уақытта қалпына келтірілетіні белгісіз. Десе де есептеу мамандары мен қалалық әкімшілік бұл тұрғыда өз жұмыстарын екетпей істеп жатыр. Гүлназия Мирханқызы, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ғасыр жасаған қария. Қаламыздың тұрғыны Мария Мазгавая 100 жасқа толды. Біздің дәуірде табиғатымыздың қауіпті экологиясы мен қоғамдағы түрлі жағдайға қарамай, ұзақ өмір жасаудың өзі еліктей көрінеді. Мерейтой иесін Қазыбек би ауданының әкімшілігі арнайы құттықтады. Қазір үлкен ұлы Тимофейдің қолында тұратын Мария әжей әнді де нақышына келтіріп орындайтын, бірнеше жыл хорға қатысқан, ыстық кентте жақсы көретін, 90 жасында Тарас Шевченканың өлеңдерін жатқа айтатын, өзі ширақ, ашық жарқын болатын дейді қарияның ұлы Тимофей. Әжейге арналған сыйлықтардың ішінде ең бағалысы балаларының қабырғаға орналастырған фотошежіре кестесі екен. Ну вот это первая фотография. Мынау бірінші суретте шамамен 48-ші жыл. Қалаға 46-48 жылдары келген, содан бері қалада тұрып жатырмыз. Шешеміз балалардың бәрін біздердің қатарымыздан кем қалдырған жоқ. Қазір рахмет айтамын. Жас кезінде 12 жыл колхозда жұмыс істеген Кейуана бойынан дәрмен кеткенше еңбектен қалған емес. Бүгінде қуаты қайтса да есте сақтап қабілет ерекше. Үй ішінде таяққа сүйеніп өзі жүріп тұрады. Қазыбек би ауданының әкімі Рүстем Қабжанов ғасыр жасаған қартты құттықтап, марапат қағазымен ақшалай сыйлық тапсырды. Здравствуйте, Мария Петровна. Здравствуйте. Меня зовут Рустем, я аким района. Приехал вас поздравить с вашим спасибо. Днем рождения. Спасибо, дорогой. Вот здесь небольшой подарочек и вот наградной адрес, вашу честь. Давайте, чтобы вы жили, чтобы у вас все было хорошо. Чтобы ваши дети с вами были рядом. Кейуананың үш баласы, алты немересі, жеті шөбересі бар. Балаларын тәрбиелеп өсірді, оқытты жеткізді. Бүгінде олын ұяға, қызын қияғы қондырған бақытты ана. Мария әжей өзінің ұзақ жасау құпиясында түсіндіріп берді. Мен өзім де білмеймін бұл жасқа қалай жеткенімді. Өмірім еңбекпен өтті. Адам қимыл қозғалыс жасамаса, өмір сүру қабілеті төмендейді. Сондықтан адамды адам ететін еңбек қой. Менің де 100 жасқа келгенім сол еңбектің арқасы болар бәлкім. Жасы 100-ге жеткен қарияның көңілі жап-жас күйінде қалған. Әлі күнге өмірінің естеліктерін жатқа айтады. Талай тар жол тайғақ кешуден өткен қарт енді бейнетінің зейнетін көріп, еліміздің амандығын тілеуде. Жаңабек Нарф, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Жас ұрпақты патриоттық, отансүйгіштік рухта тәрбиелеу мақсатында әскери патриоттық айлығының салтанатта ашылуы болып өтті. Аталған іс-шарада қала әкімінің орынбасары Ирина Любарская толық бір айдың ішінде атқарылатын жұмыстар жайлы сөз қозғады. Толығырақ тілші материалында. Жастарды отансүйгіштік рухта тәрбиелеу біздің басты мақсаттарымыздың бірі екені айқын. Осынған бағытталған бүгінгі шара сәтті бұл арыны сенім артамын. Қала әкімінің орынбасары Ирина Любарскаяның салтанатты жиында мемлекеттік тілде сөз алуы елге деген патриоттық сезімді қамтыған деп сезінді. Әскери патриоттық айлықтың мақсаты жастардың еліне, жеріне деген махаббаттарын арттыру. Аталған іс-шараға әскери мектептер мен мекемелер, сонымен қатар аға буындар қатысты. Октябрь ауданының ауған соғыс ардагерлер қоғамының мүшесі Қожахмет Хасенов айлықта аталып өтетін жоспарларға тоқтала кетті. Май айында, мамыр айында біз мынау Ауғанстанда қаза тапқан Жұматаев Ақылбек деген жігітіміз бар, соған арнап футболдан жарыс өткіземіз. Қарағанды облысының қорғаныс істер департаментінің өкілі әскери патриоттық айлығының тәрбиелік мәні зор екендігіне тоқталды. Соғыс ардагері, ауған ардагерлерімен қазір көрдіңіздер үлкен іс-шара өткізіп, болашақ
Жүректері елімде бүлбіреп тұратын жастар да жоқ емес. Талғат Бигелдинов атындағы Қарағанды әскери мектеп-интернатының оқушылары болашақта егеменді еліміздің қорғаны болып, халқымыздың үмітін ақтауға барын саламыз дейді. Осы мектепте бізге ұлттық сезімді, ұлттық тәрбиені, салт-дәстүрімізді бойымызға сіңіре отырып, бұны еліміз үшін аянбай қызмет етуге үлкен үлестерін қосып жатыр. Осындай іс-шаралардың бастауы аға буындардың сенімін ақтап, жас ұрпақтың елге деген жанашырлықтарын артпақ. Айман Сағатай, Олжас Ғаббас, Ерні Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бұқар жырау ауданына қарасты Көкпекті ауылындағы су апатына ұшыраған жандарға бүкіл халық алаңдап отыр. Материалдық шығынды айтпағанда адам өліміне себепкер болған апат қара жамылған отбасыларға оңай соққан жоқ. Қазіргі таңда тоғанның иелері агрофирма Шаңырақ және Табиғат 21 шаруашылықтарының үстінен қылмыстық іс қозғалды. Аталмыш шараға байланысты аймағымыздағы кәсіпкерлік палатасы кәсіп иелерін зардап шеккен жандарға қол ұшын беруге шақыруда. Облыстық кәсіпкерлік палатасының қызметкерлері бүргіндік жалақысын аударып және басқа да көмектерін көрсетуде. Бүгінде бизнесмендерге арнайы хабарлама жіберіліп, қорда құрылған. Қуанышты бөліссең көбейет, қайғыны бөліссең азаят. Сондықтан шамасына қарай кім қандай жәрдем берсе де өз еркі, дейді облыстық кәсіпкерлік палатаның басшысы. Біздің кәсіпкерлер, мысалға келетін болсақ, қазіргі кезде өз техникаларын беріп, ақсыз көмек жасап отыр. Сондықтан біз осы облыстың, біз Қарағанды осы бойынша барлық кәсіпкерлерді жаңағы көмекке қол ұшын беруге шақырамыз. Нұр Отан мен бірігіп Көкпекті фондын ашқан болатынбыз. Тағы да осыған орай Көкпектінің өзінде жаңағы общественный фонд бар. Спорт жаңалықтарына кезек бере, қаламызда каратэдан республикалық турнир өткізілді. Еліміздің 7 облысынан жиналған 700-ден астам жас өрендер 2 күн бойы жүлделер үшін таласты. Толығырақ Талғат Қалиұлы баяндасын. Кеншілер шаһарына каратэ спортының шеберлерінің барлығы дерлік жиналған. 36 салмақ дәрежесінде бақтарын сынап жатқан 700-ден астам спортшы Азия, әлем біріншіліктеріне берілетін жолдамалар үшін таласпақ. Бүгін Қарағанды қаласында аймақтық Қарағандыда жарыс өтіп жатыр. Бұл аймақтық жарысқа 7 қаладан келді. Және 5 жастан 18-ге дейін жасөспірім балаларының 5 жастан 18-ге дейін сондай. Бұл дүбірлі додаға Астана қаласының өкілдері 100-ден аса каратэ спортының майталмандарын әкелген. Ал кеншілер қаласының намысын 10 команда қорғауда. Олардың арасынан Ураган, Ақтас, Штебе, Бушидо ұжымдарын ерекше атап өтуге болады. Қарағандылықтар сапынан бірнеше турнирлардың төрінен көрінген мықты спортшылармен бірге каратэ әлпесін жанашқан балғындар да өз өнерлерін көрсетті. Жаста болса, біраз додаларда биіктен көрінген Рахат Назарұлы да бұл сайыста еңіске жетуді көздеген. Мен каратэмен айналысқанға бір жыл болды. Каратэмен айналысқаныма бір жыл болды. Мен өзім ағам сияқты милицияға жұмысқа тұрғым келеді. Жарыстың қорытындысы бойынша жалпы есептің көшін жергілікті спортшылар бастаса, Алматы мен астаналық өрендер 2-3 орынға қол жеткізді. Талғат Қалиұлы, Қайрат Рашитов, Ерні Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аптаның басы дүйсенбіде келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалдырмаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықтар жүздескенше қайырмын.